Сәлем, достар! Абу каналына қош келдіңдер. Біз бүгін бір тақпақ жаттаймыз, «Алма кетті домалап» деген. Біз бүгін сол тақпақ жаттағанда, сіздер менің артынан қайталаңдар. Басталды! Бір, екі, үш, төрт, бес. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықсаң шық, керегіңді алып шық. Міне, мынауы шықты. Енді мынау төртеуін айтамыз. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықсаң шық, керегіңді алып шық. Біріншісі шықты. Енді үшеуін айтамыз. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықсаң шық, керегіңді алып шық. Мынауы шықты. Енді екеуін санаймыз. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Кім жеңді, айтыңдар? Мынауы жеңді, дұрыс айттыңдар. Бір, екі, үш. Ол не? Поезд. Үш, төрт, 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 бес. Қандай пойыз ол? Жануарлардың пойызы ма? Иә. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Енді мыналар жүреді. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Енді тағы да қозғаймыз. Біреу, екеу, үшеу. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шығады. Енді тағы да үшеу қалды. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шығады. Сосын мынау екі рет жүреді. Алма кетті, алма, алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шығады. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынау шығады. Енді кім жеңді, айтыңдар? Маймыл жеңді, дұрыс айтасыңдар. Енді алма шығады. Алма, алма. Бір, екі, үш, төрт, төрт, бес. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықсаң шық, керегіңді алып шық. Мынауы шығады. Енді алма тағы біреу домалап келеді. Тағы біреу домалап келеді. Екіншісі де келеді домалап, үшіншісі де келеді домалап. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шығады. Енді үшеу қалды. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Енді бірі, тағы біреу домалап. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынау шығады. Енді қандай алма ойыннан шыққан жоқ? Шыққан жоқ. Енді пулькаларды санаймыз. Алма кетті. Қанша оқ бар? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты и жеті. Жеті и бір киім бар. Ла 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 ла. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықшаң, шық, керегіңді алып шық. Мынауы шықты. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықшаң, шық, керегіңді алып шық. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықшаң, шық, керегіңді алып шық. Мынауы шықты. Оғы жоқ бұда, мінекей. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынау шықты. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықшаң, шық, керегіңді алып шық. Мынауы шықты. Ой. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынауы шықты. Кім жеңді? А? Оқ жеңді. Дұрыс айтасыңдар. Енді көліктерді санаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Шықшаң, шық, керегіңді алып шық. Мынау машинка шықты. Уиха! Деп үйіне кетті. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынау шығады. Уиха! Деп үйге қайтады. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мынау шығады. Енді қандай машинка жеңеді? Крышасы үстіге ашылады, мынауы да үстіге ашылады. Сол машина жеңді. Мынау жеңді. Сау болыңдар, достар. Сендерге ұнаса, лайк қойыңдар и подписаться етіңдер и колокольчикқа басыңдар. Сау болыңдар.